Латын әліпбиінің тағы бір нұсқасы әзірленді. Қазақ тілін латын графикасына көшіру жөніндегі жұмыс тобымен ғылыми зерттеу институттарының тіл мамандары қабылдаған ортақ шешім бойынша 32 таңбадан тұратын әліпби енді үкіметке жолданбақ. Соңғы нұсқа қабылданса, тіл тазалығы қаншалықты сақталмақ? Амалсыздан енгізіліп отырған қаріптер қандай? Келесі бейнематериалдан білсек. Латын әліпбиіне көшу қазақ тілінің тазалығы үшін аса қажетті реформа. Осылай деген ғалымдар әліпбидің соңғы нұсқасы жұртқа барынша ұғынықты болады деп есептейді. Мұнда 32 таңба көрсетілген. Бізде орыс тілінде кейбір дыбыстарымыз таңбаланбаған. Өйткені оларда ондай дыбыс болмағаннан кейін мынау о деген дыбысымыз мысалы. Оны біресе в мен как читав деп жазған, біресе умен берген, біресе дауысыз, біресе дауыс. Ал бізде о деген бұл тек қана дауыссыз дыбыс. Екі дауысты дыбыс бар, о мен ө, содан кейін дауыссыз дыбысымыз бар. Ал латыншада таңбасы бар. Жаңалық мүмкін осы. Ана үйренбеген сөздерді айтып өтсеңіз. Тау, ауа, сауап дегендегі ой. Ой, ол дауыссыз дыбыс. Филология ғылымдарының докторы Ерден Қажыбектің түсіндіруі бойынша су деген сөз кирилл қарпімен былай жазылса, жаңа латын графикасында осылай жазылуы қажет. Мұның себебін профессор Әлімжан Жүнісбек те тәптіштеп түсіндіріп беруге тырысты. Міне су дұрысы болсын мінекей. Ал егер ана мына жерге уды жаза беретін болсақ, мына дыбысымыздан айырылып қаламыз. Ортада оны қосу керек. Қазіргі ұрпаққа ол не көрінуі мүмкін бір түрлі. Ерсі көрінуі мүмкін. Кейін үйреніп кету керек. Тіліміздің заңдылығы осыны сұрап тұр мінекей. Неге? Үш рет әліпби қабылдап, үшеуінде халыққа сіңбей жатыр. Мына тіліміздің заңдылығын сақтамағандықтан. Бүгінгі мынау әліпби иншалла қабылданып кететін болса, сол проблема шешіледі. Өйткені мынау W дейді ғой, W қазір кіріп отыр, тау дегендегі дауыссыз у дыбысының орнына. Бұл көп мәселені шешеді. Яғни осы күнге дейін өздеріңізде білесіздер, ақпарат құралдарында мәселе болып көтерілген дүние, егер осы W мәселесі шешілетін болса, онда біз нені ұтамыз? Біз дауысты у менен дауыссыз уды бөліп алу мәселесін шешеміз. Сонда бір ғасыр бойы келе жатқан у мен идің мәселесі біршама шешілуі әбден ықтимал деп ойлаймын. Яғни қазақ тілінің тазалығы әуелі жасырын тұрған дыбысты ашудан басталады дейді тіл мамандары. Кирилл қарпімен жазуды, оқуды әбден үйреніп кеткен қоғам үшін латын әліпбиіне амалсыздан 4 таңба енгізіліп отыр екен. Қазір ана орыс сөзінің үлгілерінен құтламай жатырмыз. Соған әбден үйренген адамдарымыз бар арамызда. Солар анау қайда, мынау қайда футболды не деп жазамыз, вагонды не деп қалай жазамыз, тағы-тағы сондай дегеннен кейін амал жоқ. Сол бір 4 таңбаны кіргіздік. Ол жаңағы Ч, В, Ф. Сосын анау Аш. Ол енді о да бізге кірмеді. Дыбыс қой, кірметін ба. Осы 4 таңба ішінде жүренді. Амал жоқ кіргізіп отырмыз. Латын әліпбиіне көшу кирилл қарпімен жазылған қате сөздердің барлығын түзейді дейді мамандар. Тілдің бұзылған заңдылығын сақталмаған сингармонизмді қайта ретке келтіруге мүмкіндік мол. Оған қоса латынша жазу кірме сөздердің қазақ тіліне ыңғайлы аударылуына сеп береді. Әйгерім Ердәулет, Әсет Қондақбаев, Алматы телеарнасы.